12 жасқа толған жасөспірімдерге көрсетуге рұқсат берілген фильм. жыл 3-ші қазан. Таң атып келеді. Күздің қара суығы. 12 жасар қабыш атты милиция отрядын аңдып келеді. Түнімен тыныққан аттар сергек, ширақ қимылдайды. Қабыш та олардан қалыспайды. Дегенмен көзге түсіп қалам ба деген қауіп те жоқ емес. Көзге түстім дегенше өлдім дей бер. Ойланбастан атып тастайтын қабыш жақсы біледі. Бірақ бұйрық қатты. Кеше кешкілік әкесі Керім құлақ сақал қабышқа милиционерлердің артынан қалмауды мықтап тапсырған. Өйткені олар ұлы Шәкәрімнің денесін алып бара жатыр. Арыс азаматты кеше өлтірген. Қабыш арбаны алып келе жатқан екі милиционердің кенеттен тау жаққа қарай бұрылғанын байқап қалды. Енді бар күш-жігерін жиып алып, жылдам таудың арғы бетіне шығу керек. Өйтпесе әлгілердің қайда бағыт алғанын байқамай қалуы мүмкін. Шәкәрімді Бақанас ауылына алып келгеннен кейін отрядтың командирі көптің алдында оның қарақшы екенін айтты. Тіпті оны кез келген адам жерлеуге болатынын да айтты. Бірақ жерлеген адамның да қарақшы деп танылатынын, сол үшін дереу атылатынын қосып қойды. Ешкім ниет ете қойған жоқ. Қабыштың атты отрядтың артынан білдірмей аңдып келе жатқаны да осыдан. Осылайша жасөспірім Қабыш көпке дейін Шәкәрімнің жерленген жерін білетін жалғыз жан болды. Бүгінде аса көрнекті философ және ақын Шәкәрім Құдайбердіұлының мәңгілік мекені қазақтың ұлы ақыны, оның бауыры Абайдың жанында. Өлгеннен кейін 30 жыл өткен соң ғана ұлы ақынның сүйегі туған топырағына әкелініп, арулап қойылды. Шәкәрімнің ізіне түсушілер оның көзін жойғандармен қоймай, халық санасынан Шәкәрім есімін мүлдем өшіруге әрекет жасады. Философтың жалғыз суретін сақтап қалып, бүгінгі күнге жеткізілуінің өзі үлкен олжа. Шәкәрім жаулары одан неге сонша қорықты? Өзі тақуа, өзі философ. Шәкәрім қандай құпия күшке ие еді? Мәуен Шәкәрімді бала күннен жақсы көретін еді. Әке шешелері оларды бесікте жатқанда қатастырып қойған. Ес білгенен ақ Мәуен жолым болды деп ойлайтын. Өйткені болашақ күйеуі Шәкәрім ақ көңіл болатын. Сүйікті бүркіті түлкіге түсіп, тырнағын сындырып алғанда Шәкәрім шеберханаға барып, болаттан тырнақ жасап, салып бергенде қатты риза болған. Оның айналасындағылардың бәрі жақсы көретін. Ол аз болса, Шәкәрім өлең жазатын. Шәкәрім сол 18 жастың өзіне шейін ақын екені байқалған. Той өткеннен кейін, көтеріліп көзілген өлең жазғаннан кейін туысқандар айтады: «Шәкәрім, сен көтерілерсің. Сен өлеңге үйіріп болма, ауырып қаласың. Өлеңдер керемет». Сосын анау апайларына айтады, шешелеріне: «Қой, кедергі жасамаңдар». Сонан бастап әлгі өлең шығарған естігеннен кейін келіп Абай өзі тәрбиесіне алады. Ал шын мәнінде 7 жастағы Шәкәрімді тәрбиеге алған, бауырына басқан ол Құнанбай. Құнанбай
тың жаңа өнерінде болды. Екінші жетім болғаннан кейін қақпай, жолына қақпай болмай, бәр шарбасына қарсы болмай, еркелетіп өсіреді. Шәкәрім ештеңеден тарлық көрмей өсті. Алғаш қашық болғанында бақытқа жету жолының соқтықпалы, соқпақты екенін ол білген де жоқ. Бірақ әдегеннен кедерге кезіпті. Олай қанша есінді Ноғай қызына ғашық болды. Ноғайлардың дәстүрі бойынша қыздарын екінші әйелдікке беруге ешбір ата-ана келісім бермейді. Қос ғашық қатты қамықты. Жасардың бақыты үшін абай даянып қалған жоқ. Қыздың әке-шешесіне қалың мал даямай берді. Шәкәрімнің бәйбішесі Мәуен де күтпеген қадам жасады. Шәкәрім Айғаншаны ауылға алып келгенде, ол алдынан шығып, "Қош келдің" деп Айғаншаның қолынан сүйді. Шәкәрімнің отбасы тату-тәтті үйлесімді өмір сүрді. Айналасындағылардың бір-бірімен теке тіресіп, бірін-бірі жұлып жеп жататынын көргенде, ол қатты қайран қалушы еді. Бір қарағанда мамыражай жатқан дәл осы өңірде Шәкәрім өмірдің қиын-қыстау кезеңдерін басынан өткерді. Талас тартыс пен теке тірес араласты. Болыстық правитель болғаннан кейін оған шағым айта келетіндер өте көп болатын. Көңілі ақ, ниеті кең Құдайбердіұлы алдына келген адамның бәріне көмектескісі келетін. Бірақ 100 жерден данышпан, 1000 жерден әділетті болса дағы, кейде болыстың да қолынан түк келмейтін сәттер болатынын ол уақыт өте келе түсінді. Болыстар уез басшысының аш салақанында, жұмса жұдырғында болатын. Болысты орнынан алып тастап, жаңадан сайлау өткізем десе, сыныққа сылтау табыла кететін. Жергілікті ақсақалдар да мұндайды өз мүддесіне пайдалана қоятын. Олардың да өз адам болушы еді. Ол адамдары болыс болуға лайықты болмаса да тықпалайтын. Өйткені оларға айтқанымен жүретін болыс керекті. Шәкәрімді де ол танып тұр. Шәкәрімді кішкентай күнінен әрине 7 жасынан бауырына басқан Абай оны өте жақсы біледі. Және Шәкәрімнен ол көп үміт күтті. Мысалы, Оспанның ұрдажық болса да, оның ұйымдастырушылық, басқарушылық қабілетін білді. Ал Шәкәрім оған қарағанда нәзік, себебі ол білім, ілім, ғылымның баласы екенін түсініп тұр. Осы жолда өзінің барлық өмір тәжірибесімен Абай ойлана келе, әрине Шәкәрімді болыстықтан тыс қалдырды. Бұның орнына Абайдың бүкіл сыры бар еді. Себебі Абай өзі жетпеген ғылымның, білімнің шыңына осы Шәкәрім өзінің баласы Әбіш те Шәкәрімді жетсе деп арманды. Бұл жақтағылар билікке таласып жатқанда патша үкіметі өзінің арам пиғылын жүзеге асырып жатты. Патшаның отарлау саясаты қазақ халқын аяусыз басып жаншып, олардың құқығын аяқ асты етуге құрылды. Болыстық қызмет атқарып жүргенде Құдайбердиев бірнеше рет айтарлықтай кедергілерге тап болды. Көпе көрінеу қиянатты көргенде ол әділеттіліктің бар екеніне күмәнмен қараушы еді. Шәкәрімнің белгілі өлеңдерінің бірінде өткен өміріне деген өкініші көрініс тапқан. 20 жас пен 40 жастың арасы нағыз жалындаған жастық шақ. Тек көтті де кетті, жүректе сыз қалдырып. Шәкәрім өлеңді бала күнінен жаза бастады. Кейіннен сақалын қырау шалған күндерде бала күнінде құрдастарына өзі шығарған өлеңдерін оқып беретінін еске алып отырады. Қатар құрбы құрдастары Шәкәрімнің ұйқастарына қайран қалатын. Бірақ оның өзі арада жылдар өткенде ғана өз өлеңдерінің шынайы өмірден алшақ болғанын түсінді. Өмірдің мәнін сонда ғана ұққандай болды. Сөйткен өмірдің мәнін де ұқты. Ал адамның жанын, ішкі жан дүниесін түсінуде ол алдына жан салмайтын, қатарының алды болатын. Сөйте тұра өзін өзі түсінбейді, көп ішіндегі жалғыздың күйін кешеді. Шәкәрімнің өлеңдері халықтың арасында өте көп тараған. Мысалы, кейінгі жылдарға дейін, мысалы, мынау тыйым салынған кезеңдердің өзінде де халық одан бұрынғы жылдарда да соны ауызша айтып, жаттап, кәдімгі қиссаларын, поэмаларын, дастандарын сол халықтың аузында бірінен бір жеткен ғой, қол қағазға түспесе де. Сол 19-шы ғасырдың аяғының өзінде Дала уәлиеті газетінде Шәкәрімнің алғашқы мақаласы шықты. Кейін Шәкәрімнің 11-ші жылы шыққан Қазақ, қырғыз, түрік һәм қандар шежіресі деген кітабының негізі сол мақаладан басталды.
19-шы ғасырда өмір сүрген Шәкәрім өз шығармаларының болашақ тағдыры қалай болатынын әрине білген жоқ. Арада 2 ғасыр өткенде өлең жырларының үст-үстіне шығатынын, сахнада қойылып, қалың көрерменнің қошеметіне бөленетінін сезген де жоқ. Ол аралықта 20-шы ғасырда Шәкәрімнің атын да, затын да ұмыттыру, халықтың жадынан бір жола өшіру үшін қолдан келген айламалдың бәрі жасалды. Шәкәрім Құдайбердіұлы ақталғаннан кейінде оның шығармалары 30 жыл бойы шыққан жоқ. Шәкәрімге тапсырылған қарау үшін нақты іс сол кездегі үлкен дау Ғабдолла Қоскейіп деген азаматтың мұғалім, жас азамат, өзінің жүрек қалауы менен ұнатқан қызын алып қашады. Ол қыз сол кездегі үлкен бай ықпалды адам Белгібайдың қызы болып шығады. Белгібай ол қызын қазақтың дәстүрі бойынша ертерек жас күнінде атастырып қойған. Соған қарамастан Шәкәрім үкім шығару керек. Яғни ескі мен жаңаның тартысы бұл жерде. Сондықтан да бұл жерде қандай үкім болу керек? Шәкәрім өзіне тән ар үкімін шығарады. Ол дегеніміз сүйгендер қосылу керек. Бұл әрине Белгібайға, оның маңайындағыларға ұнамайды. Өзін Шәкәрім алашордашыларды қолдаушы ретінде сезініп жүрген болатын. Алашордадан үлкен үміт күтіп жүрген болатын. Бұл жерде алашордада сыртын беріп Шәкәрімнің бұл шешімін қолдамайды. Өйткені жасыратыны жоқ, Белгібай алашорда үкіметінің қазіргі сөзбен айтқанда спонсоры. Алашорда милициясына жылқылар берген, қаржыдай көмектесіп отырған. Міне осы жерде Шәкәрім алашордадан бірінші рет түңіледі. Күндердің күнінде Россия державасының құлағаны туралы хабар қазақ даласына да жетті. Ақпан төңкерісін Шәкәрім қуана қолдады. Тіпті бостандық таңы және бостандық туы деген өлеңдерін арнады. Ол қазақтар енді дербес ел болар деп ойлаған, бірақ қателесіпті. Өз тағдырыңа өзің қожа болуыңа ешқандай да декрет көмектесе алмайды. Ол үшін қолға қару алу керек еді. Қан төгіссіз бостандыққа қол жеткіземдеу бекершілік болады. Бірақ дала қазағы бейбітшілік дұрыс көреді. Революционер солдаттармен қақтығысып, тәуелсіздігін талап етуге дайын емес болып шықты. Осылайша алашорда үкіметтің зиялы демократ азаматтарының орнына көп ұзамай большевиктер келіп қонушыйды. Қазақстан солардың билігіне өтті. Шәкәрім қағаздан көзін алып терезеге қарады. Алыстан аттылы адамның сұлбасы көрінді. Бұл оның ұлы Зият болатын. Шәкәрімнің жүрегі бір жамандықты сезді. Баласының жайсыз хабар әкеле жатқанын іші біліп тұрды. Міне Зият та келіп жетті. Толқу үстінде ол көтеріліс болып жатқанын айтты. Халық әділетсіз билікке қарсы бас көтерген екен. Ауыл іші азанда қазан. Халық көтеріліп жатты. Кеңестік билік тігерге тұяқ қалдырмай бәрін кәмпеске келіндірді. Ең қызығы, осының бәрі әділеттілік үшін деген ұранмен жүріп жатты. Бірақ әділеттілік жоқ еді. Сол жылдары жұт болып дала қазағы қиналып қалған, өзі аш жалаңаш отырған қарапайым халықтың соңғы үмітін үзуге бола ма екен? Шәкәрімнің өміріне күрт өзгеріс алып келгенде осы сәт. Зияттың артынша ауыл ақсақалдарымен бас көтерер жастар да келген. Олар дүние мүлкін малын қорғап, отбасын аштықтан аман алып қалуды ғана ойлаған. Сол кездің өзінде зардап шегушілердің саны 100,000 адамға жеткен болатын. Үлкен кіші Шәкәрімнен ақыл сұрап, қанаушылардың көзін қалай жоямыз деген сауалға жауап іздей келген. Тым қуу тіршіліктен бойын аулақ салып, тақуалыққа бет бұрып,
философиялық трактаттарын жазып, айдалада жалғыз үй болып отырған Шәкәрім, олардың бірден бір үміт еді. Бәрі соның аузына қараған. Шәкәрім болса, қарапайым болсының қарулы әскерге төтеп бере алмайтын түсініп, оларды сабырға шақырады. Бұл өте қауіпті нәрсе. Қарапайым халық қырылып қалуы мүмкін деп тоқтау айтқан. Осыны айтып отырғанда, Шәкәрім өз өмірін қатерге тіккенін білген де жоқ. Бұл уақытта көтерілістің басшысы Шәкәрім екен деген хабар бүкіл далаға тарап та кеткен еді. Ең бірінші рет Шәкәрім ахаттың жазып отырғаны кең қоныста салынады, алғашқы Шошада. Көрдіңіз ба? Ол кең қоныс, кең жайлау деген, кең қоныс, үлкен қоныс. Бұл Құнанбайдың қоныс, ол Абайдың қоныс, ол Шәкәрім қонысы болған жер ғой. Соның енді кең қоныстың анау өзеннің, Тай өзеннің жағасында бірінші рет Шәкәрімге қора жайып салып береді. Сонда жазда жайлауда бірге қосылып, күзде ел жайлаудан тарағаннан кейін өзінің қонысында қалатын. Көп дүниелері қай жерде туған? Сол Қарабұлақтағы Шошалада туған. Ең соңғы демі, соңғы тынысы сол демде болған. Жасы келген Шәкәрім Меккеге қажылық сапарға барды. Түркияда болды. Мысырға саяхат жасады. Бұл оның өміріндегі ең бақытты кезең еді. Мұның бәрі арқа сүйер ағасы Абай дүние салғаннан кейін болды. Өлер алдында Абай Шәкәрімге Меккеге қажылық сапарға баруды аманаттады. Тіпті жол қаражатына дейін дайындап қойған екен. Шәкәрім қуанғаннан не дерін білмеді. Саяхаттай жүріп Шәкәрім ірі қалалардың кітапханаларында болды. Көп оқыды, жазды. Кітаптар сатып алып, оларды поштамен Семейге жөнелтіп отырды. Белгілі мөлшерде көп кітап қолжазбалар сақталуы мүмкін. Сол бақанасты дала-дала боп саят құранды бұзып тастады ғой. Кейіннен жылқы түнейтін болды әйтеуір. Сонда шашылып кету әбден мүмкін. Екінші, осы өлеңдерді өзі түрмеде айдалып жүрсе де 56 жылы, 59 жылы, кейіннен 60 жылдар тағы бір қарап өтті, 70 жылдар. Ахат Құдайберді ұлы марқұм өзі есінде қалған Шәкәрімнің өлеңдерін көшіріп машинкаға басып әдебиет институтының қорына өткізді. Енді осы үш түрлі нұсқаның арасында айырмашылықтар бар. Баға жетпес байлық, теңдесі жоқ кітаптар қалай шауатқа тасталды? Өшпенділікпен көзін жоятындай онда не құпия, нендей құдірет бар еді? Философ, әдебиетші Тақуа Шәкәрім Құдайбердіұлының қол жазбалары мен суреттерін өртеу не үшін қажет болды? Бұл Меккеге барған сапары туралы жазған жазбаларында айтады, Стамбулда соқтым дейді, Стамбулда болып, оның кітапханасында болдым дейді. Содан кейін жаңағы Меккеге барғандағы жерлеріне, онда да кітапхана қараған дейді. Бірақ жол қиындығына байланысты Александр салдырған кітапханаға жете алмадым дейді. Бұлай қарап отырсаңыз, ол тек қана қажылыққа, сол өзінің бір парызын өтеуге емес, ол да бар ғой, ол оның бағасын төмендетуге болмайды. Мысалы, мұсылман үшін ең басты парыз қажыға бару болса, бұл кісі сол үлкен парызымен қатар өзінің мына халық үшін, рухани дүние үшін көп нәрсе жинап қайтқан сияқты. Бұдан кейін келіп Шәкәрімнің ерекше бір әлгі философиялық туындысы Үш анық жазылды. Үш анық туралы да зерттеулер болды. Әрине, оны әлде біз жеріне жеткізіп бір өте мұқият талдап бердік деп айта алмаймыз. Үш анық пен мұсылмандық шарты бұл негізінен мына шариғат қағидалары, мына адам баласының дүниедегі орны, түсінігі, ұстанымға, ұстауға тиіс ұстанымдар, осының барлығы да кәдімгі мына тіршіліктің негізгі заңдары ретінде ұсынылады. 1931 жылдың күзі. Сұрықсыз күз. Шәкәрім көз шындағы бұлттарға көз тастады.
тап қазір аспанды қара бұлт қаптайтындай, жүрегі бір жамандықты сезгендей болды. Сұғана ғой сумаңдап, ажалы анау қырдың ар жағында тұрғандай көрініп, беймаза күй кешті. Шәкәрім жаман ойдан арылғысы келді. Бірақ жүрек шіркін бағым бат. Жон арқасынан біреу қанжар қадағалы тұрғандай болды. Шәкәрім Құдайбердіұлының немересі Кәмила Ғапурқызы Шәкәрімованың естелігінен. НКВД-ның аудандағы бастығы Абзал Қарасартов басшылық ететін милиция сойылмен ғана қаруланған аш-жалаңаш 300 адамды ойланбастан атып тастады. Қазақ АКСР халық комиссарлары кеңесінің 1928 жылғы 24 қаңтардағы жабық отырысында қабылданған кәмпеске туралы қаулыдан кейін халықтың жағдайы күрт төмендеді. Аш-жалаңаш халық бас көтерді. Кеңестің қаулысына сәйкес есігіміздің алдында тігерге тұяқ қалдырмай бәрін бауыздап тастады. Халыққа еттің аштықтан зардап шегіп отырған пролетариатқа жіберілетінін айтты. Шындығында семейге еттің аз ғана бөлігі апарылды, ал қалғанын өртеп жіберді. Сол бүкіл қиын жағдай болғаннан елдің қанға бөгіп ашаршылыққа ұшырап ел жасып көше бастайды. Шетінен қырылып өліп атыр асылып. Сондықтан ен жағыз болғаннан кейін Шыңғыстағы тауықтылар Қытайға қашпақ болады. Дума? Сондыға келін Шәкәрімге келеді. Шәкәрімге келгенден айтады. Біз енді пана жоғын көрдіңіз. Даланы иіс кернеп кетті. Енді Қытайдан басқа баратын жол жоқ. Сондықтан сіз алып кетейік келдік. Ойбай барғам жоқ барасыз. Қытайда біздің нағашымыз жоқ қой, қарсы. Біз Шәкәрімді алдық десек, қарсылы. Енді ол қалай болар, қол солай дейді. Егер бармасаңыз, өлтірсек те алып кетеміз. Неге? Шәкәрімнің сүйегін аман есен алып келдік десек те, үлкен-үлкен абырой болар еді. Сосын көретті, ендіше жарайды дейді. Абзал Қарасартов жетекшілік еткен милиция отрядында болған шекист Түңлікбаевтың естелігінен. Таң сәріде кезекті башкер Халитов алыстан атпен шауып келе жатқан бір топ адамды көрді. Атлар бізге қарай келе жатыр еді. Ол командирге бандиттер келе жатқанын айтты. Қарасартов атуға бұйрық берді. Қарасақ бір аттылы бізге қарай қолын сермеп шауып келеді екен. Халитов оған қарай тағы да екі оқ атты. Жақындағанда көрді Шәкәрім екен. Мерт болды. Сосын Қарасарт халыққа Шәкәрімнің бандит екен, көтерілісті бастағанын айту керек деді. Сол ішінде ол атып өлтірілді деп айтуды тапсырды. Біз бүкіл бандиттердің көзін жоюымыз керек еді. Бұйрықты орындадық. 1931 жылдың қазаны. Кешкі қара суық. ОГПУ кеңсесінің қарауылы өзі Мақау Шәукен, милиция отрядының командирі Қарасартовтың бұйрығы бойынша әйгілі жерлесі Шәкәрім Құдайбердіұлының кітаптары мен қол жазбаларын өртеп жатыр. Енді милиционерлер даңқты Шәкәрімнің есімін елдің жадынан бір жола өшіру әрекет жасады. Оның қағаздарын түгін қалдырмай өртеу тапсырылды. Жоқ, бұлай болуы мүмкін емес. Шәукен қарауыл Мақау болғандықтан өзінің жан күйзелісін айтып жеткізе алмайды. Қол жазбалар мен кітаптарды отқа тастап тұрғанда оның жан жүрегі есіліп жатты. Бірақ ол үлкен ерлік жасады. Даңқты философ және әдебиетші Шәкәрімнің жалғыз суретін Шәукен ақсақал арада көп жыл өткенде жазушы Мұхтар Әуезов қалып келеді. Сол кездесуге Шәкәрімнің ұлы Ахат та келеді. Әкесінің артында қалған жалғыз суретті көргенде Ахат көз жасына ерік берді. 1958 жылы КСРО бас прокуратурасы Шәкәрім Құдайбердиевті өлгеннен кейін ақтады. Бірақ оның жерленген жері әлі де беймәлім болатын. 1961 жылдың тамыз айында даңқты философ және әдебиетшінің қазасынан кейін тура 30 жыл өткенде
қуғын сүргінінен кездейсе ғаман қалған оның ұлы Ахат әкесінің туған топырағына келеді. Дәл осы бақанаста Ахат әкем оласын құпиясын ашады. Осыдан кейін Шәкәрім Құдайберді ұлының сүйегі отбасылық мемориалға келініп арулап қойылды. Жаулары Шәкәрімнің атының өзінен үркетіндей, оның не құдіреті бар еді? Мұнда ешқандай да құпия жоқ болатын. Ол өзінің туған жерін, өзінің туған халқын шексіз жақсы көрді. Барша қандастарына шын жүректен жарқын болашақ жақсы өмір тіледі. Данышпанның тілегі қабыл болмауы мүмкін емес дейді. Оның тілегі бойға қуат беруші күш, болашаққа бағдар іспетті болатын. Шәкәрімнің құпия құдіреті бәлкім осы болған шығар.